Ассалаумағалейкум! Бүгін сіздермен бірге JB 13 атты эндуроға кішігірім шолу жасайтын боламыз. Жүрегінен бастасақ, 250 кубтық штанговый мотор, 170 FM мен 5 сатылы қорап және бұл жерде суыту жүйесі воздушное охлаждение. Өзгешеліктердің бірі, вакуумный карбюратор орнатылған. Алдыңғы шанағына келер болсақ, 21 өлшемде, алды арты дисковый тормоз, бұрыннан бері қолданыста келе жатқан, тексерістен өткен двухпоршневый суппорт орнатылған. Артқы дөңгелегіне келетін болсақ, өлшемі 18 өлшемде. Өздеріңіз көріп тұрғандай, осындай протекторлары, жуандығы сізде ой мен қырда, тас пен құмда орнықты жүріспен қамтамасыз етеді. Және де көзге алтындай түсіп тұрған 520 H сальник сеп, сапалы септердің бірі, заводтан осылай келеді. Сыртына көңіл бөле кетсек, тамаша дизайнда, пластиктері сапалы, өте иілгіш материалдан жасалған, яғни сізде қандай да соқтығыс кезінде сынып кетуден қорғайды крылоңызды не басқа пластиктері. Және де екі адамға арналып жасалған, өздеріңіз көріп тұрғандай, екінші адамды да тыс қалдырмаған. Багын айтатын болсақ, пластмассовый бак, 8,5 литр, 100 километрге 3 литр тұтынады. Алды лед шамдар орнатылған. Приборына келетін болсақ, бұл жерде барлық ақпаратпен қамтамасыз еткен: скоростьта тұрғаны не скоростьтан шығып тұрғаны, бұрылу шырақтары, дальний, ближний және километраж. Руліне келетін болсақ, барлық батырмалар рульдің сол жақ бетінде орналасқан. Бұл дегеніміз өте ыңғайлы біріншіден, екіншіден, құлау кезінде сынып кету қаупі аз. Оталдыру және айырып қосу, бұрылу шырақтары, сигнал, подсос, дальний, ближний. JB эндураларымызға сыйлықта арнайы заводтан арнайы үлгімен жасалып шығарған эндуро шлемдеріміз жүреді және де кішігірім ключ наборымыз бар. Біздің мекенжайымыз Алматы қаласы, басқа да барлық Қазақстан қалаларына жөнелте аламыз, оптом және розница.